бармысыздар? Қазақшал ата мекен депті, ана мекен демепті. Ата жұрт депті, ана жұрт демепті. Ата кәсіп депті, ана кәсіп демепті. Ата қоныс депті, ана қоныс демепті. Аталас деген, аналас демепті. Ата дәстүр депті, ана дәстүр демеген. Ата жол деген, ана жол демеген. Бірақ дәл тілге келгенде, ата тілі демеген, ана тілі депті. Қазақ тілінің қазіргі қадірі де, болашақ тағдыры да анаға, әйелге, қызға, қарындасым, қарағыма байланып тұр. Қазақшал білместіктен телеген жоқ. Бала тілі анаға еліктеп деп шығады. Жасөспірім бозбаланың тілі жан құрбысына, қыз баланың тіліне қарай бұралады. Тіпті ересектер де екеуара әңгімеде әйел затының сөз ыңғайына жығылады. Осыны біле жүрсек екен. Бұл менің 2018 жылы жазған дүнием еді. Қазір әлеуметтік желіде әркімнің атынан көп тарап жүр. Баяғыда бір шал ауыр-ауыра әзірейілден де ұят болды, бармасам болмас деген екен. Сол айтқандай бүгін қозғайтын ұят та болса тіл мәселесі. Қонағымыз Астана қалалық тілдер дамыту және архивсі басқармасының басшысы Сәкен Езірге. Қош келдіңіз, Сәкен. Рахмет. Қазақ тілінің мәселесін тәуелсіздігіміздің 32 жылдығында қозғап отыруымыз, осын үлкен мәселеге айналдыруымыз біз үшін ұяттау тірлік. Дегенмен қоғамда бар болғаннан кейін осы тақырыпта біраз сіздің пікіріңізді білгіміз келеді. Енді біздің қазақта сөз бар ғой, алдыңғы арба қалай жүрсе, соңғы арба солай бұрылады дейді. Астана, сіз Астананың тілін басқарып отырсыз. Астанамыз қазақ тілді орта құралды ма? Осыдан 10 шақты жыл бұрын мен ойымша қазақ едік. Кейін қайттан орысшаланып бара жатқан сияқтымыз. Бұл менің жеке ойым, жеке пікірім. Келіспесеңіз болады. Енді былайша айтқанда Астана жан жақтан құйылған жаңағы еліміздің азаматтары осы жерге келіп бас қосты ғой. Оңтүстігімізден, солтүстігімізден, батыс шығысымыздан да барлығынан. Біздің елде жасырын емес сол мынау оңтүстік жағымыз, оңтүстік шығысымыз, батысымыз, былайша айтқанда орталығымызда қазақы тілі. Ал теріскей өңірлеріміз әлі орыс тілді, орыс қолдау болып саналады. Бұның себебі неде? Ал Астананы қазақландыруға мүмкіншілік бар еді ғой, өйткені Астанаға қарап бой түйді ғой басқа өңірлер деймін. Осы тұрғыдан сіздің пікіріңізді білгім келеді. Рахмет. Шынында да тілдің мәселесі тәуелсіздіктің 30 жылында әлі күнге өзекті мәселенің бірі ретінде көтеріліп, талқыланып, күн тәртібінде тұрғаны жасырын емес. Бірақ бұл жерде мәселенің екі жағы бар, проблемалық мәселелер де бар және атқарылып жатқан кейбір игі істерге де тоқтала кетуге болады. Тілдің мәселесі бұл тек елорданың ғана ішінде өзекті болып тұрған мәселе емес. Біз өңірлерді аралаймыз, өзге өңірдегі өзіміздің әріптестерімізбен сұхбаттасамыз. Мысалы, тек қана жарнаманың өзін алып қарайтын болсақ, көрнекі ақпарат Қазақстанның қаймағы бұзылмаған деген оңтүстік өңірлерінде де өте жарнама мәселесі өзекті. Ол тек қана орыс тілінде жазып, мемлекеттік тілде жазылмайтын немесе қандай да бір қателермен жазылған жарнамалардың мәселелері бар. Тіпті кейде ауылды аймақтарда қазақ отбасында шыққан балалардың өзінің тілін орысша шығып басқандығы туралы мәселе көтерілді. Иә, бұл үлкен мәселе. Бұның барлығы иә, қазіргі интернет дамыған, смартфонның қазір әрбір баланың, әрбір үйдегі адамның қолында жүргендіктен осы жерден көбіне балалардың ақпараттан сосын да оннан келіп туындап жатқан дүние. Одан кейін тілге қатысты бізде қатты принциптік тұрғыдан заң қатаң деуге келмейді. Мысалы, қандай да бір қате жарнама жазсаң да саған мемлекет тарапынан ешқандай айыппұл салынбайды. Көшеде емін-еркін өзіңнің жарнамаңды ілесің. Қазір doing business дейді. Бизнеске, кәсіпкерлерге қолдау көрсету жағынан көп мүмкіндік жасалғанда, бірақ осының бір тілге қатысты көп кедергілер келтіріп жатқан жайы бар. Содан кейін жаңа өзіңіз айтқандай 10 жыл бұрын тәуір еді, қазіргі жағдай мәселе дегенде бізде кейбір статистикалар бар. Мысалы, осыдан 10 жылдан алдын Астана қаласының өзінде таза орыс тілді мектептердің саны 30-ға жоқ тұғын, 20 мен 30-ның арасында. Былтыр 8 мектеп таза оқу жолында орыс мектебі болды. Биылғы 2023-2024 жылдары Астана қаласында жалпы 100-ге жоқ мектеп болса, соның үшеуі ғана орыс тілді мектеп және алдағы уақытта барлығы аралас мектепке айналып біртіндеп мемлекеттік тілде білім беретін сыныптардың санын көбейту жоспарда бар. Әрине, бұның бәрін біз шулатып дабыра қылмаймыз. Бірте-бірте жүйелі жасалып жатқан дүние. Мысалы, бином деген мектептер бар білесіз қазір, иә? Астана қаласында ашылып жатқан
тұрғындардың көпшілігі өздерінің балаларын бергісі келеді сол бином мектептеріне. Сол бином мектептерінде біз өзіміз қойған талап бар. Мысалы 20 сынып, 1, 2 сынып, 3 сынып болсын, әрқайсысында 20 сынып болатын болса, 20 сыныптың кемінде 16-сы қазақ тілінде білім береді, 4-і ғана орыс тілінде. Ал бірақ біздің ата-аналар тарапынан өте үлкен бергісі келеді. Бірақ біз қазақ тілді сыныптардың санын 16-тан төмендетпей отырған жайымыз бар. Бірте-бірте мүмкіндігінше сол үгіттеп, насихаттап сол жерге алып отырмыз. Жалпы тілдің мәселесі бұл жан-жақты мәселе ғой. Тек ол белгілі мемлекеттік органдар ғана емес, жекелеген азаматтардың принциптеріне, олардың ұстанымдарына, ерік-жігеріне, намысына да байланысты. Мысалы, біздің қаламыздың әкімі әр апта, кейде 2 апта сайын азаматтарды қабылдайды онлайн. 15 адамды қабылдайды. Сосын аудандарда тұрғындармен кездеседі. Сол жерде бір бақылайды. Егер 10 адам таза өзіміздің қаракөздер сұрақ қоятын болса, 10 адамның кемінде 6-7-сі орыс тілінде сұрақ қояды. Әкім сұрайды, саламатсыз ба? Қош келдіңіз, пәленше түгенше ұлы. Қандай мәселеңіз бар, айта қойыңыз дейді. Ана кісі сәлеметсіз бе дейді, можно на русском дейді, кетеді. Сосын әкім сұрақтарының арасында қазақша сұрап отырады әрісін, мәселені нақтылау үшін. Ол жерде де орысша кетеді, оны бірақ ешкім қинап отқан жоқ қой. Біздің тұрғын үйдің чаттарында мысалы, өзіміздің қаракөздер. Бұл жерде бір принцип мәселесіне келетін сияқты. Әркім жүрген жерінде айтып отырса, мектепке баласын берер кезде қарапайым қазақ сыныбына беретін болса, мысалы, қазақ сыныбында оқыған бала Қазақстанда орыс тілін білмейді деген ешқандай бір нонсенс негізі біледі ғой. Қоғамда орыс тілінде мәселе жоқ. Қазақ тілінде мәселе бар. Бірақ соған келген кезде тайғақ па, кейбір біздің көп азаматтарымыз осындай теріс қадамға барып жатады. Өте өкінішті. Қанша түсіндіріп айтып жатырмыз, бірақ заң деген бар. Әркімнің тіл таңдау құқығына заңмен мүмкіндік берген. Қай тілде баласын бергісі келсе, оған мүмкіндік берген деп тайға таңба басқандай заңда жазып қойған. Соны шолап біздің ата-аналарымыз талап етіп жүр. Бұл сұраққа қазір келеміз тағы да, мына мектептегі орыс сыныптарға жаңағы балалардың баруы туралы статистика бар нақты. Дегенмен жаңағы бастапқы сұрағымды тағы да бір нақтылап кеткім келеді. Біздің Астана, енді мен Астанада біраз жылдан бері тұрам, жұмыс барысымен келдік, Қостанайдан келдік. Қостанайдың жаңағы тілдік балансын өзіңіз жақсы білесіз деп ойлаймын. Дегенмен біздің Астана осы біз келген уақыттарда қазақ тілін мектепте айтпай қойған, дүкендерде болсын, қоғамдық орындарда болсын, басқа әлі де қазақылық бар, көп әрине. Бірақ дегенмен менің бір кішкене өзімнің сезінім жаңағы қайттан орысшаланып кеткен сияқты бір жаңағы әсерде боламын. Себебі осы қалада оқыдық, біз 90-шы жылдары, 96-шы жылдары осы қалада оқыдық, Ақмола кезінде оқыдық. Ол кезде рас жаңағы өзге ұлттың үлес салмағы біраз болды. Дегенмен жан жақтан келген студенттер жаңағы қазақы болатұғын. Одан 2000-ші жылдарда қазақы болатын, қазір кішкене ресмиленіп кеткен сияқтымыз. Осы жағынан сіздің пікіріңізді білсем, әлі келіспейсіз бе бұған? Иә, мәселе бар рас. Орыс тілді аудиторияның қазір жастардың арасында белең алып жатқаны, жаңағы дүкеншілердің орысша қоюы деген сияқты мәселе. Бірақ бізде сіздің енді жеке пікірім деп айттыңыз ғой. Біз кез келген тұжырымды айтқан кезде кішкене салыстырмалы түрде деректер келтірілсе дұрыстау болатын бетті ойлаймын да. Мысалы 10 жыл бұрын осынша көшенің мысалы аты қазақша еді, қазір осыншасы орысша деген сияқты ма, мүмкін осынша бағдарлама бар еді, осынша деген сияқты мәліметпен келтірілсе дұрыс болар еді. Енді мен 10 жыл бұрын Астана қаласының тіл мәселесін қатты біле бермеймін ол кездегі. Енді осы басқармаға келгеніме осы 2 жылдың жүзі ғой, басшы болып. Оған дейінгі кезеңдердегі мысалы кезінде біздің Ораз Құлапайлардың үстінде кезінде істеген керемет дүниелерін айтады, оны мойындаймыз, керемет дүниелер. Бірақ бұл жерде мен қазір бір нәрсеге назар аудару керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда бізде мынау блогерлік дейміз бе, әлеуметтік желі деген нәрсе бар ғой. Бір кемшілік көрсе мысалы көшеден, соны бүкіл Қазақстан болып талқылай береді. Үлкен бір мәселе туындап жатқан сияқты кейде көрінеді. Бұған дейін де біз басқарманың бұған дейін жасап жатқан дүниелерін қараймыз. Қалан дегенде жарнамаға қатысты өте үлкен мәселелер болған бұған дейін. Жаңа кейбір бір кейде түсіріп алады, бір әріпі түсіп қалған жарнаманың өзі үлкен бір резонанстық дүние ретінде таралады бүкіл сайттарда, әлеуметтік желілер арқылы. Осындай кейбір қазақтардың қазір белсенділігі бар ғой, біздің журналистер бар,
қазақ тілді теле қолданушылар бар. Осылардың жиі-жиі көтерумен мәселе ұшыққандай сияқты кейде көрінбейтін сияқты. Түймеден түйе жасау дейсіз ғой. Сондай бір факторлар да әсер етеді. Түймеден ия, жаңа көлік жуудан кісі түспесе өлік жуу болып шығады. Автомат түрде жазады, соны түсіріп алып жария. Ия, ондай дүниелер рас. Мен жалпы қоғамдық қармаса, мысалы, қоғамдық көлікте болсын, дүкендерде болсын, жалпы жаңа дәмханаларда болсын, сондай бір кейбір дүниелер байқалады. Сосын жас жаңағы қызмет көрсететіндердің көп жас олардың жаңа кейде қазақша сұрап тұрсаң мен түсінбедім деп мысалы түсініп тұрса екен деген жаңағы бір үміт жаңа сондай бір тілек болады кейде ең болмаса сұрағымды түсініп тұрса екен деген сияқты. Сосын агрессия де бар. Рас оған жаңа жалпы тіл жаңағы адамның сенімі дейміз дін деген дүниелер бұл зорлықпен таңылатын дүниелер емес. Бұл кәдімгі азаматтардың жаңағындай өзінің саналы түрде өзінің қалауымен келген әлдеқайда нәтижелі отау зорлықпен басқамен кіргіземін деу ол былай айтқанда бекершілік. Оның үстіне ақпараттық сала қазақыланды. Қазір өткен жол министріміз бір статистика келтіргенде Қазақстандағы 70%-ға дейін бұқаралық ақпаратқа қазақыланғаны бар. Ал бірақ интернет желісіндегі кейбір жаңағы лайфхактар дейміз ақпараттардың көбі, кейбір жаңағы сауықтық контенттің көпшілігі өзге тілде келіп жатқаны. Мынадай бір кейсті айта қояйын сізге. Бұрындары бізде аудитория Астананың тұрғындарында шетелден әншілер келген кезде өте көп халық келетін. Иә. Қазір әкімдік біз үлкен мерекелер болады қала күні үлкен конституция күні келе жатыр республика күні наурыз әртүрлі үлкен деңгейдегі шаралардың барлығына тек отандық әншілерді отандық өнерпаздарды тартамыз қазір барлығында аншлаг жақында маусым айында Лара Фабиан келді Қазақстан орталық концерт залында өзінің өнерін көрсетіп концертін берді 3500 адамдық концерт залының тек 800 орны ғана толды қалған оны ешкім келген жоқ. Бұл да бір астаналықтардың тілге келгенде өзіміздің өнерпаздарымызды өзіміздің өнерімізді тамашалауға келгенде бір белсенділігінің көрінісі ғой деп ойлаймын. Нақты сұрақ. Жаңа бастапқыда айтқан қазақ тілді қалаға айнала алмай жатырмыз деуіңіз себебін енді өзіңіз де түсініп отырған боласыз. Биыл қала бойынша бірінші сыныпқа 26650 бала барған дейді. Соның 10571-і орысын таңдапты. Бұл енді статистика. Қалай? Иә. 40% ба сонда? Бұл жерде бір нюанс бар. Біз жаңа басында да айтып өттім ғой, бір деректі айтқан кезде басқа дерекпен салыстырсақ, мысалы, осыдан 2 жыл бұрын Астанада білім басқармасының дерегі бойынша біз жыл сайын алып отырамыз ғой. Қазақ тілді білім алатын қазақ сыныптарында білім алатын балалардың саны 51% болған. 49% өзге тілді алған. Қазір 60%-ға келіп отыр. Енді біз бір деректі көрген кезде шынында да адам шошырлық болуы мүмкін ғой. Бұған 2 жыл бұрынғы деректі алып тағы да ортаға қоятын болсақ, мәселе тағы да кішкене айшықтала түседі. Бұл жерде біз жекелеген азаматтар көтере береді. Оларға оңай. Жазасың, айтасың, көтересің. Мемлекеттік мекеме болған соң көп пікіріңде салмақтайсың. Жаңағыдай мәселелерде айтпай жасайтын дүниелер болады. Оқушылармен жұмыс істейтін, ата-аналармен жұмыс істейтін. Қазір 60%-ға жетіп отыр ғой мысалы. Оның барлығы білім басқармасының тиісті құрылымдармен бірге түсіндіру жұмыстары болсын. Жаңағы мектептердегі сыныптардың санын, шектік санын қою нәтижесінде әкеліп отқан дүние. Егер еркіне жіберетін болсаң, бұдан да жаман болатын еді көрсеткіш деп ойлаймын. Бұл жерде мына бір мен мысалы айта кетейінші, мен мемлекеттік қызметке не үшін келдім? Бұл кезінде бакалаврды оқыдым, магистратура оқыдым, сотын ғылым институтта істедім бір жылдай. Көп мақала жазатынбыз, елдегі ахуалды сынайсың, ұнамайтын жерлерін айтып тастайсың, мекемелердің бәрін жазып. Кейін Дін істері агенттігі деген ашылды 2011-2012 жылдар. Мен көрейінші, жұмыс істеп көрейінші мемлекеттік қызметке деп. Сөйтіп құжат тапсырдым да өтіп кеттім. Бұл да бір құдайдың сынағы сияқты ғой естіген кезде. Иә. Сөйтіп мені протестанттық діни ұйымдармен жұмыс бөліміне арнайы маман қылып бекітіп қойды. Сосын Астана қаласында 40-қа жоқ протестанттық ұйым бар екен. Солармен кездесіп жатырмын. Бір протестанттық ұйымға бардым. Басшысы өте білімді екен. Айтады, мен мемлекетпен 18 рет соттастым. 17-сінде мемлекетті жеңдім дейді. Халықаралық шарттардың бәрін керемет біледі. Қазақстан ратификациялаған. Діни сенім бостандығы бар. Біз айтамыз ғой, неге миссионерлік кіріп кетті?
неге қазақтар шоқым жатыр, неге тайрандап жүр дейсің ғой. Бірақ заңмен бекітіп берілген оларда еркіндік бар. Ал күрестедім, өз-өзіме сұрақ қойдым. Кезінде жазатын еді ғой, керемет, мынаны үйту керек, мынаны сүйту керек деп. Ана мен әрбір сөзіңе абай болсын. Сен өзің сотқа сүйрейді жаңа нәрсе айтатын болсаң. Солармен жұмыс жүргізетін түрлі тәсілдер бар. Кейде мемлекеттік қызметте осындай дүниелер болады. Мысалы, бізде адамдардың тілдік бөлінісіне ешқандай шектеу жоқ қой. Қай тілді оқытқысы келеді, қай тілде сөйлегісі келеді, заңмен бәрін жазып қойған, конституциядан бастап жазып қойған. Сіз оны міндеттей алмайсыз. Сондықтан жаңағыдай түсіндіру жұмыстар арқылы кейде сыртқа айтпай-ақ үндемей жүріп жасайтын дүниелер болады. Сол жердегі жаңа мектептің көрсеткішін айт. Мысалы, тағы бір мәселе айтайын ки, балабақшаларда алдағы уақытта біз білім басқармасымен, басшысымен тығыз жұмыс істейміз ғой. Жаңада сөйлестім. Балабақшалардың, мемлекеттік балабақшалардың барлығын мемлекеттік тілге көшіреміз деген өзіміз жоспарымыз бар. Ол бірте-бірте іске асады. Ол жүйелі түрде жасалатын дүние. Балабақшадан сосын мектепке кетеді, мектепте де жаңадай жұмыстар жүре береді. Әрине біз олатып шығата алмаймыз қазір. Қазір ресми үлкен мәлімдеме жазсаң тағы да ертең үлкен деңгейде көтеріп оның бәрін проблема болып айтады. Сондықтан осылай жайлап жасай бересің, адамдар сынайды, сынға шыдайсың. Өзіңнің адресің айтады, жаңағы білім басқармасының да басшысының адресін айтылады. Сынның бәрін естейміз. Содан сынның да болған жақсы ғой, халық көтеріп жатыр деп айтамыз. Міне, шулап жатыр, айтып жатыр, журналистер айтып жатыр, әлеуметтік желіде көтеріп жатыр, осындай жұмыстарды жасайық деп айтып, осылай істей береміз. Рахмет пікіріңізге, Сәке мырза. Былай шынымен жаңа тіл мәселелері, дін мәселелерін үлкен дауға айналдыру ол біздің елдігіміз үшін қауіпті. Біз өзіміздің геосаяси мекенімізді әрқашанда ескеруіміз керек. Қай жерде отырмыз, қандай мекенде отырмыз. Былай айтқанда тәуелсіздік деген ұғымның өзі, тәуелсіз жаңағы өзіміздің ақшамыз болуы, өзіміздің жаңағы әнұранымыз, өзіміздің нақты белгіленген жеріміз болуы, өзіміздің астанамыз болуы, жаңағы оның барлығы біз үшін, біздің ұлт үшін үлкен олжа. Ешқанда қаншама жылдар, ғасырлар бойы жаңағыдай осындай деңгейге, осы статусқа жеткізе алмай келе жатып, біздің буынның, біздің ұрпақтың осы бір дәрекеге, солардың бір бақытына бұйырған үлкен бақ. Сондықтан кішкентай мәселелерден, тіл мәселесі әрине кішкентай мәселе емес, дегенмен осындай мәселелерді біз жаңағыдай алушпалыққа, қызбалыққа салынып, өзіміздің негізгі статусымызды қауіп төндірмеуіміз керек. Ол жағынан мен келісемін. Дегенмен ұлт шаршайды белгілі бір кезеңдерде. Жаңағыдай ұзақ уақыт, әлгі Әуезовтің жақсы сөзі бар ғой, есіңізде болар. Сабыр деген жақсы, бірақ шыдам, сабыр, төзім деген жақсы қасиет, бірақ өмір бойы төзіп өтуге де болмайды деген сияқты уақытта жаңағы өзінің дегенін істейді ғой. Тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Астананың жаңағы енді аудандары түгел қазақша аталады. Бізде Астанада өзі қазір 6 аудан ба? 5 аудан. 5 аудан түгел қазақша аталады. Тағы бір аудан ашу ойларыңыз да бар ғой деймін. Негізі келе жатыр соған, иә. Халық саны көбейгеннен кейін ғой енді. Маңайдағылар түгел жаңағы ауылдар қазақланды, қазақша атауға көшті. Бұрынғы ескі атауға қалып қойған илинкалар Қараөткел болды, қателеспесем. Иә, Қараөткел, Үркер болды, бер жағы. Үркер болды, бер жағы. Бұл енді бір біздің жаңағы жақсы көрсеткіштеріміз. Ономастикасы қалай қаланың? Бұрынғы ескі атаулар түгел қазақланды ғой деймін. Жаңа қалаларда енді кейбір саяси мәселелерге байланысты, кейбір әлемдік деңгейдегі кісілердің, тұлғалардың атаулары беріп жатады, мысалы қалалардың атаулары беріп жатады. Әлемдік дәстүр ғой, қаланың өзге ішкі аномастикасы, көшелердің атауларына тоқталсаңыз. Қазіргі таңда қалада аты берілген ресми 1200-ден аса көше бар, атауы берілген. 1200-ден аса да. Оның ішінде тарихи тұлғалардың, сосын жер су аттарының құрметіне қойылған көшелер, соның 95%-ға жуығы біздің өзіміздің ұлттық сипатта. Тарихи тұлғаларымыздың, сосын осы жердің жергілікті тарихтан келе жатқан жер су аттарының құрметіне қойылған. Арнайы комиссия жұмыс істейді, біз саралап отырамыз. Қай көшені қалай ауыстыруға болады, қандай көше жоба пайда болды, қандай тұлғалар ескерілмей келе жатыр. Жекелеген азаматтардан, қоғамдық институттардан келетін ұсыныстарды саралаймыз. Мектептерге де атты беремін. Мысалы, соңғы бір 2 жылдың көлемінде Астананың мектептерінің қазір 50-нен астамына тарихи тұлғалардың аты берілді. 50-ден астамы. Соңғы 2 жылдың өзінде қазір 35-40-қа жуығы берілді Астанада. Мектептердің де саны, көшелердің де солай, дәл солай. Біз қарқынды түрде әр 90 сайын жиналып, өзіміз сөзді пысықтап,
қандай тұлғаға қатты береміз. Сосын қарапайым бұрындары беріліп, қаланың шеткер аймақтарында кішігірім көшелерде қалып қойған аттар болатын болса, оларды шығарамыз. Мысалы, Мұхаметжан Тынышбаевтың аты бұрын 150-200 метрлік бір үйлердің арасында қысқа, Тәттімбеттің көшесін алып шықтық. Биыл Қорқыт атаның көшесі 50 метр ғана болып қалған қазір. Оны алып шықтық. Сондай-сондай дүниелер бар. Одан бөлек жаңадан аттарды береміз. Міндетті түрде оның барлығы санаға әсер етеді. Мысалы, қазір автобустарда, қоғамдық көліктерде 55 көшенің аты бойынша аудио материал дайындадық. Мысалы, Абай даңғылына келеді автобус. Келген кезде айтады: "Абай даңғылы. Абай Құнанбайұлы қазақтың бас ақыны, осындай жылдар өмір сүрген, осындай қара сөзі, осындай өлеңдері бар, қазақтың осындай мәдениетіне қосқан үлкен орасан тұлға" дейді. Бөгенбайға барып, Бөгенбай туралы айтады. Осындай аудио дайындадық. Қазір қоғамдық көліктердің барлығымен келістік. Осы аудиоларды жібереміз. Көшелерді беріп қана қоймай, оны насихаттап отырмыз. Қарапайым өзің тұратын көшеңде, мысалы, Айдархан Тұрлыбаев деген көшеде тұрдым мен, мысалы. Зерттедім, мен кімнің көшесінде тұрмын деп. Сол сияқты ғой. Адамдар біле береді, кейбіреулер цифрлық көше дұрыс деп айтады, мысалы. Дегенмен жаңағыдай тұлғалардың аты ұлықталса, тарихи сана қалыптаса береді бәрібір де. Осы уақытта жұмыстар жүйелі түрде жанданып жасалып жатыр. Бұрынғы кеңестік одақтан қалып қойған көшелердің барлығы толықтай қазақшаға ауыстырылды қазіргі заманауи талаптарға сәйкес. Кейбір көшелерді өзгертуде бәрі қоғамдық тыңдаулар болады, қарсылық жоқ па? Қандайға ұшырамайсыздар ма? Енді өзге облыстарды қарап отырып кейде... Бізде Астанада ондай үлкен мәселе жоқ. Мәселе жоқ. Дегенмен де түрлі пікірлер сындар айтылады әлеуметтік желі арқылы. Мысалы, 1.90 өзінде бізге 100-ге жуық ұсынысты көшеге ат беру жөнінде. Оның бәріне бере бермейсің. Кейбір атасын сұрайды. Біреу өзінің зерттеп жүрген адамын сұрайды. Лайықтыларын сараптайсың. Оның ішінен 6-10-7-ін бересің. Қалған бәрі сені сынайды. Әлеуметтік желіден жазатын мынаулар оңбағандар дұрыс қарамайды. Олар мен атам болмағанда сендер өмірде болмас едіңдер деп ұрсат келіп біреулер митинг жасайын дейді, астына келіп шулатады, әкімдікке келіп неше түрлі қоқан-лоққы ұрсайды. Жаңағыдай сен жамандап басшыларыңа жазады, но орнында лайықсыз алып тастаңдар, ономастикасы қаланы дұрыс емес деп. Мысалы, ашық жазбайды кейде. Проблемасы өзінің ұсынған нәрсе шешілмеген соң сенен әлгі іздей бастайды да осылай жазады. Қазақтың бір дерті ғой ол, жаңағыдай өзінің ата бабасын міндетті түрде бір көше беру лайықты. Бір жағынан ниет жақсы, жаңағыдай ұлықтаған дұрыс, жаңағы оны ұрпағын танытқа, бірақ дегенмен жалпы халықтық сипатқа ұрындыратын біздің тым тарихшылымыз кейде тым жаңағыдай сондай бір не болады. Мен ылғи айтамын, тарих сабақ қана, алға ұмтылу керек. Алға ұмтылмаса ол тарихта батпағында, тарихтың батпағында қалып қояды. Көріп отырмыз ғой, көрші жұрттардың қандай әрекеттерге бара жатқан, тым тарихшылдыққа, тарихшылдықтың қандай үлкен бір алапат апаттарға әкелуі мүмкін екенін көріп отырмыз. Тағы бір сұрақ қойғым келеді. Бұл енді бір қисық сұрақ емес, жаңағы факт. Мен өзім Токио Сити деген жаңағы тұрғын үй кешенінде тұрамын. Менің досым Айбек Қабдабай деген журналист бар. Ол Манхэттенде тұрады. Сосын екеуміз жаңағы Сеул Ситидің астындағы дәмханада барып тамақ ішеміз жолдастарымыз. Тағы бір жолдасымыз соны айтады. Былайша айтқанда Қазақстанның астанасында бірнеше жаңағы мемлекеттің астаналарының атауы берілген, я болмаса үлкен қалаларының, әлемге танымал қалаларының атауы берілген жаңағындай тұрғын үй кешендері бар. Өз қалаңда тұрасың өзің жаңағы. Сондай ақ енді бұл үшеуі ғана емес, толып жатыр білесіздер иә, неше түрлі жаңағы Москва Сити, жаңағы Пекин Палас дейміз, я болмаса басқа қалалардан бөлек ЖК-лар дейміз ғой, енді жилой комплекстер, тұрғын үй алаптар, тұрғын үй кешендер, солардың атаулары өзге тілде өте көп. Осыған байланысты бір сіздердің басқарманың ісі бар ма? Бір ойларыңыз бар ма? Қандай да бір кешенді жұмыс жүргізу, жаңадан салынатын дүниелерді кішкене қазақыландыру, өзіміздің жаңағы отырар бар, басқа бар деген тарихи атауларымыз бар. Әйтеуір кішкене қазаққа жақындау ұғымдарды беру. Иә, бұл шынында да соңғы кездері қала тұрғындарын алаңдатып отырған мәселелердің бірі. Өткенде мен статистикасын жүргіздім. 50%-дан астамы шетелдің атымен аталып кетті тұрғын үй кешендерінің Астана қаласында. Соған байланысты, бірақ бұл жерде нақты айту керек, тұрғын үйдің атын белгілеуге байланысты ешқандай заңдық норма жоқ қазір. Былай қой деп біз міндеттей алмаймыз. Сосын тұрғын үйдің аты ешқандай заңда, құрылыстың құжаттарында көрсетілмейді.
Мысалы, Бөкейхан көшесі 17-ші үй деп берілет болды, көп қабатты үй. Олар құрылыс компаниясы өзі қойып, жарнама қылып, адамдарға тартып, сөйтіп сол үйдің маңдайына жазып қоятын атауы негізі. Халық сөйтіп ыңғайлы болу үшін сөйтіп атайды бөрелер жаңадай. Ривейра бірден ке деп атып қойған ғой. Осыған байланысты біз жақында басшылықпен ақылдастым. Құрылыс компанияларының басшыларын жинадық Астанадағы. Ірі дегендерін, ең ірі дегендерін жинадық. Әрқайсысы 30-дан, 25, 20-дан тұрғын үй салып жатқан. Астана қаласында қазір 260 қателесіп 260-270-тей тұрғын үй салынып жатыр, жаңадан салынып жатқан. Солардың басшыларымен иә жинап сөйлестік. Содан кейін бәріне түсіндіріп айттым. Ортақ қала біздің өзіміздің үйіміз сияқты қалай болса да қоя бермейік. Ақылдасайық. Неше түрлі аттар бар. 355 ат ұсындым өзім тұрғын үйлерге қатысты. Міне оларды қоя аласыздар деп. Одан кейін әр компанияның жетекшілерін, департамент басшыларын жеке өзіме шақырдым кабинетке. Сөйтіп жеке-жеке жүздестім әрқайсымен. Әрбір тұрғын үй бойынша өттік. Қазір беті бері қараған тұрғын үй кешендерінің аттары бар. Құрылыс компанияларында кейбіреулері түсіністі танып жатыр. Кейбіреулері аты бұрыннан айтылып қойған, жарнама жасалып қойған деп атын бергісі келмей жатқандар да бар арасында. Бірақ біз оларға мынандай альтернативный вариант ұсынып жатырмыз. Айтамыз, шетелдің аты болатын болса, соған ұқсас, соның мазмұнында бір қазақи ат тауып береміз да, жаңағы атты сіз жақшаның ішіне жазып қойыңыз. Тұрғындар ертең шатасады десеңіз, осылай қойық, бірте-бірте тұрғын үй толықтай қолданысқа берілген екен, маңдайына қазақтың атын жазып қоясыз, болды деп. Иә. Енді қазір нақты қолымда статистикасы жоқ, дегенмен біразы келісті. Аты әлі қойылмаған 60-қа жоқ тұрғын үй кешені бар екен, олардың бәріне ат қойып бердік қазір. Міне осы аттардың ішінен таңдаңыздар деп. Біреуіне ғасыр, біреуіне тарих деп. Өздері сонда тарихи ат қойғысы келеді. Аттар ұсындық қабылдады. Қазір соны аттарды қоятын болып жатыр. Сондықтан бұның барлығын тек кездесіп, келіссөз жүргізу арқылы ғана шешіп жатырмыз. Былай заңдық тұрғыдан ешқандай жерде регламенттелмеген. Бізде бар ғой Алматау дейді, көкжайлау дейді. Енді бұл жарнама үшін емес, мен жалпы жағдай үшін айтып отырмын. Әп-әдемі атаулар ғой кәдімгі. Қазаққа да қонымды, тілге де жеңіл деген сияқты. Сондықтан дәл енді басқа-басқа атау қоюда қазақтың алдында сетті халықтар аз шығар деп ойлаймын. Тағы бір сұрағым бар, ол осы көшелерде бізде Ахмет атамыздың, жаңасы Мұхтар Омарханұлының, әуезовтің, Абайдың сөздері, Мұқағалидің сөздері жаңағы әр жерде шығып тұрады. Енді біз журналист болғаннан кейін өтіп бара жатқанда, көлікпен өтіп бара жатқанда, жаяу бара жатқанда оқып, жаңағы тоқталып қарап отырамыз. Кейбіреулері ұзақ тұрып қалып жатады, кейде алмасады, жаңағыдай мерейтойларға байланысты, белгілі бір даталарға байланысты алмастырады. Сол бір әсемдік үшін бе, әлде оның бір халыққа берер пайдасы бар ма? Жаңағы қалай ойлайсыз? Жоқ, енді бұл жерде ешқандай әсемдік деген мәселе жоқ. Бұл тіл басқармасының бастамасы болған. Бізге ішкі саясат басқармасымен бірлесіп осындай қанат түзеді. Қазір қалада 300-ге жоқ үлкен панолар бар. Республика даңғылының басын білесіз, үлкен пано бар. Бірнеше үлкен паноға қойдық. Ана тілін білуге шақыратын, үлкен сыйлауға, қазақтың дәстүрін айтатын 300-ге жоқ қанат түзеді. Қазір қала бойынша бұның бас жағында біз аз көлемде бастағанбыз. Бірақ халықтың ішінде өте көп жылы пікірлер айтылды. Дұрыс деп жатыр екенсіз, керемет екен, көбейтіңіздер деген. Осылай көбейтті. Қазіргі таңда бізде Астанада 1000-ға жуық қоғамдық көлік бар жалпы. Бірақ күнделікті жүретін 600-дей қалада. Сол 600-дің 500-мен келістік қазіргі таңда. Біздің жол көлік басқармасымен 500 көлікке әрқайсысына үшеуден Абайдан бастап, Тоныкөктен бастап, үлкен-үлкен тарихи тұлғаларымыздың қанат сөзін, рух сөздерін қойып жатырмыз. Өте үлкен көлемде. Енді біздің қаламыздың жартысына жуығы қоғамдық көлікпен жүреді ғой. Қоғамдық көліктің ішінде тұрған кезде оқиды. Біреуінің санасына ой салар мүмкін. Оның біреуіне салса да олжа дейсіз ғой. Әрине, иә. Өткенде мен әріптесім айтады, жақында бір досым айтты дейді, баласын балабақшаға мектепке апарып жатқанын ұқсайды. Сол кетіп бара жатқан жерде әр қанат сөзді оқып мағынасын сұрайды екен. Әке, мына жер не деген? Мына келесіне барады. Мынау не деген сөз? Неге бұйыр былай деп айтқан деген сияқты. Қарапайым ой салады. Біз енді барлығын бақылай алмаймыз, бірақ менің өзім сөйлескен көп адам өте жылы пікір айтты және бұны көбейткен жақсы ғой дейді. Егер ол біз сөздерді ілмесек те, ол жерде басқа бір киімнің, басқаның жарнамасы тұруы мүмкін еді. Сондықтан да бұның ешқандай да кемшілігі жоқ, пайдасы болмаса деп ойлаймыз. Өте дұрыс айтасыз. Мен өзім қолдаймын, жай біз сізден сұрап отырмын, жаңа қаншалықты қажет деген сияқты. Өйткені шынымен жаңағы ой салатын сөздер, жаңағы сол сөзді қай
кітапты айт деген деп ізденесің кейде отырып алып сосын кейбір енді бізден жазумен айналысатын ең жазып отырған кезде жаңағы бір қолайлы тіркесті қолайлы пікірді іздеген кезде ойды іздеген кезде сондай сөздерге жүгініп жатамыз сондықтан менің ойымша халқы көбейе берген дұрыс шығар және ауысып та тұрған дұрыс бір сөз тұра берсе көбіне жаңағындай ұмытып кеткен сияқты дүние болып жатады енді солдан шығып отырған дүние көшедегі жарнамалардың жаңағы кейбір ерсілер бастапқыда да айтып өттіңіз осы жарнамаға қатысты сіздерде қандай да бір қолдарыңызда бір әсер ететіндей жарнаманың дұрыстығына өткен жолы осы жақында ғана жаңағы жылытқыштар деген аударма енді ол кальк аударма ғой жарайды жаңағы соны жалатқыштар деп жазып қойған мысалы соны күлкіге әжуаға айналдырып жатыр кейбіреулер өкпелеп ренжіп жатыр деген сияқты бұл енді біздің тілді қорлау деген мағынадағы сондай пікірлер бар басқарманың қандай да бір қолында осыған әсер ететіндей бір тәсілі күші бар ма сіздердің айыппұл салу көбейту деген сияқты айыппұл салу мүмкіндігі жоқ бірден айта кетейін иә қазір кәсіпкерлерді тексеруге барып профилактика жүргізуге бәріне тыйым салынған мораторий бар заң бойынша бақылау функциясы жоқ тек біздің басқарма емес жалпы әкімдіктің көптеген құрылымдарында жоқ ондай баруға қатысты өткен заңнан алып тастаған кезінде атамекен кәсіпкерлер палатасы барлығы бастамашы болып бұл жерде мынандай мәселе бар бізде астана қаласында мәслихаттың шешімімен біз ереже бекіткенбіз қаланың дизайн коды деген қаланың сыртқы көрінісі бейберекет болып бара жатыр сондықтан реттейік бірізді болсын деп осы мақсатта соңғы кездері өте қарқынды жұмыс жүргізіп жатырмыз қаланың басшылығы қолдап отыр қаланы ретке келтірдік президенттің өзі астананың бас жоспары ғимаратында кездескенде айтты жарнаманы реттеңдер деп біз осындай тапсырмаларды басшылыққа алып отырып қазір 3000-нен аса жарнаманы алып тастадық осы бірнеше айдың көлемінде соңғы бірақ кәсіпкерлер тарапынан өте үлкен кедергі болып жатыр жаңағы атамекен кәсіпкерлер палатасына бірнеше рет шақырды бізді бас прокуратураға жазады президент әкімшілігіне жазады антикоррупционная службаға сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке жазады мыналар біздің қызметімізге заңсыз кедергі келтіріп отыр деген сияқты әр жерге сүйреп кейбіреулер сотқа беріп тіпті менің жарнамам менің мүлкім осынша шығынға келтірдің пәлен миллион теңге маған қайта өндіріп беріңдер деген сияқты осы жауапты қызметкерлерге үстінен арызданып шағымданып жатқандар бар бірақ енді оған қарамастан жұмысты жүргізіп жатырмыз өйткені қаланың өзі шынында жаман болып кетті неше түрлі қате жарнамалар немесе әдепсіз жарнамалар көшеде соның барлығын қанша кедергіге қарамастан алып жатырмыз енді амал жоқ жұмыс істеу керек қолда құзырет жоқ болса да бірінші хатты апарып береміз мынау сіздің заңға қайшы келеді әкімшілік құқық бұзушылықтар кодекс бойынша айыппұл салуға әкеліп соғуы мүмкін сіздің әрекетіңіз деп береміз да телефонмен сөйлесіп айтамыз мұны алып тастаңыз деп болмаған жағдайда жаңағыдай рейдке шығып алып тастаймыз әрине бұл жерде бірақ енді жаңағыдай бізге қанша рет хабарласып прокуратура органдары болсын айтады тиіспеңдер деп ол бірінші рет болған бірақ енді халықтан неше түрлі тепкі шағым болып жатқан соң біз амал жоқ шығамыз бір жағынан қызық сәкен мырза бұл мысалы тіл туралы заң бар иә одан кейін қазір жаңа парламент жасақталғаны бір-ақ жыл болды мысалы мәслихат бар құзырлы жаңағы пәрменді парламент деп тұрып мемлекет басшысының өзі қасым жомарт кемелұлы жаңағындай президентімізге айтып жатыр былайша айтқанда заң деген ол қоғамға адамға қызмет ететін дүние ғой адамдар жасау керек кәсіпкерге я болмаса белгілі бір бизнеске ол басқа жаңағы тексерулер оның жөні бөлек жаңағы ал тілге байланысты жалпы бұл тілдің ар жағында ұлт тұр ұлтқа байланысты ұлттың ар жағында мемлекет тұр мемлекетке байланысты дүниелерде менің ойымша қарсыласу керек жүйені өзгерту керек сияқты парламентте сіздің айтып отырған дүниені қолдайтын депутаттар бар иә аз емес иә қазыбек иса бастаған үлкен ағаларымыз да бар ішінде көтерір иә бірақ жергілікті органдарға қатысты тіл мәселесіне қатысты заңсыздықтарды бақылау функциясын алып бере алмай жүр ол кісілер түсінеді мәселенің бар екенін бірақ тағы да бір процедуралар бар мысалы кез келген заң кәсіпкердің қызметіне қатысты болатын болса атамекен кәсіпкерлер палатасының міндетті түрде жазбаша келісім болу керек заңмен таныстық қарсы емеспіз деген атамекен бермейді оны ұлттық экономика министрлігі бермейді ұлттық экономика министрлігінің өкілдерін қанша рет шақырды бізді де өңірлерде жұмыс істеп жүргендер ғой деп зуммен қосады жиналысқа айтамыз проблеманы көтереміз бірақ әлі күнге заңға осыны алып бере алмай жүр бірақ дегенмен басқа да өзгерістер бар заңда парадокс былайша айтқанда енді
қанша айтқанмен кәсіпкерлік бизнесті дамыту еліміз үшін өте маңызды, инвестиция тарту маңызды. Дегенмен жаңағы ұлттың мүддесі де қай кезде ескерілуге тиіс деп есептеймін. Астана қаласының әкімдігі іс-қағаздары қазақ тілді ме? Әрине қазақ тілді, бірақ бізде заң бойынша іс-қа мемлекеттік кіріс-шығыс құжаттарының барлығы мемлекеттік тілде болу керек қой, ол сақталады. Дегенмен жаңағы жекелеген азаматтардан орыс тілінде түскен сауалдар болатын болса, мемлекеттік тілмен қатар орыс тілінде де сол өтініш жазған тілде жауап беріп жатқан жағдайлар бар. Өйткені заң бойынша солардың тілінде жауап беруге міндеттіміз. Иә, қай тілде келеді, сұрақ соған жауап бересіз бе? Басқашалай енді басшылықтың өзі қолдайды, мемлекеттік тілде болуын қатаң сұрайды. Ішінде кейбір жағдайлар болмаса, негізінен қазақ тілінде. Ішкі құжаттар қазақ қала әкімдігінің ішкі құжаттары қанша пайыз екенін айтуға болмайды, иә? Қазір қолымда жоқ, мен бере аламын, егер қағаз жүзінде бар бірақ. Жақсы, рахмет. Енді сізден жаңа мемлекеттік қызметкер емес, кәдімгі адам есебінде, осы елдің азаматы есебінде сұрайын, осы тіл жағында жүрген азамат. Бізде мынандай үрдіс қалыптасты, бірнеше жыл болды, ол қазақ тілінде сөйлейтін өзге жаңағы ұлыстың өкілдерін бір әспеттеу, оларды ерекшелеу, бөлекшелеу, қолдау. Ол белгілі бір кезеңдерде қажетті болған шығар. Қазір қалай ойлайсыз? Біз сол арқылы оларды бір басқаша деңгейге көтерген жоқпыз, біз оларды сол басқаша бір бөлекшелемейміз бе өзімізден, ерекшелемейміз бе деген сондай пиғыл жоқ. Олар да осы елдің азаматы, былайша айтқанда міндетті ғой. Жаңағы моральдық тұрғыдан алғанда міндетті секілді. Осы жағынан қалай ойлайсыз? Енді біздің қазақ ерекшелеп жүрген жоқпыз оларды. Біз қазақ кең халықпыз ғой. Сәл саған жақсы дүние болып, саған ұмтылатын болса құшағымыз ашамыз. Қазақ тілін сөйлеп атса басқа этникалық топтар әрине ол жақсы ғой. Құшаққа бауырға басқан жақсы. Бірақ дегенмен жаңасы айтқандай қатты ерекшелеп, әспеттеп жүруде бір жағы дұрыс емес шығар. Кезінде бір саяси технологияның құралы болған шығар. Жалпы Қазақстанның кез келген азаматының қазақ тілін білуі бұл қалыпты жағдай болу керек. Мысалы мектептің өзінде 11 жыл білім алады қазақ тілінде. Иә. Жеткілікті ғой. Кеше бір достарыммен кездесіп отырмын. Докторлығын оқиды екен докторантурада. Сол айтады докторантурада оқып жүрген кезде бір қазақ тілі бойынша бір пән бар екен оларда. Айтады мектепте оқыдық дейді. Университетте оқыдық дейді. Енді докторлығын қорғайын деп жүрген адамдарға қазақ тілін оқытқаншалық керегі бар дейді. Бізде бір кішкене сәл соңғы сұрағыңызға ауытқып баратын дегенмен айта кетейін, мына қазақ тілін оқытудың методикасы қарапайымдылау болған дұрыс қой деп ойлаймын. Бізде пысықтауыш, анықтауыш деп бәрін үйретіп жатқан кезде адамның өзінің миы аталау болады. Тіпті мына қазақ тілін жақсы білетіндердің көпшілігі анықтауыш, пысықтауышты қазір білмейді. Мектепте сәл енді сол кезде бір білген шығар, астына қалай сөзі керек екенін анықтау үшін. Мәселе тілдің нағыз практикада қалай сөйлеу керек. Мысалы балабақшадағы балаға не керек қарапайым, солардың деңгейіндегі сөзі сөйлеудің әдістемесі болса, мектептің жасына келген баланың физиологиясына, психологиясына қатысты, соның деңгейіне қатысты қалай тілді үйреткен дұрыс деген сияқты әртүрлі кезең-кезеңмен бір методтар, әдістер болатын болса, онда қазақ тілін сәл де болса үйрену жеңілдейтін шығар деп ойлаймын. Және жаңа менің ойымша бәрібір сұраныс мемлекет тарапынан кішкене қатаңдау керекті қой деп ойлаймын. Мемлекеттік қызметке барған қызметкер болашаққа түскендерге мысалы қазақ тілін сұрау қазтесттен сұрайды қазір болашаққа. Yeah. А мемлекеттік қызметшілерден сұралмайды, оны сұрау керек мысалы. Басқа да салаларда қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін болсаң, мемлекеттік тілді білуің керек қой. Сол сияқты бір талаптар бірте-бірте қатаңдай беру керек қой деп ойлаймын. Тағы да азамат есебіндегі пікіріңізді білгім келеді. Енді қазақ тілінің мәселесі ол Астананың мәселесі ғана емес. Елдегі мәселе. Кейін кезде ауыл аймақтарымыз орыс тілден баратыр балаларымыз деген сияқты дабылдар естіледі. Енді интернетті кінәлаймыз. Ақпарат құралдары жаңа жоғарыда айттым 70% қазақшаға ауысқан, дегенмен әлде жеткіліксіз бе? Балалар контенті дейміз, Қазақстан телекорпорациясының құрамындағы Балапан деген телеарна бар. Балапан телеарнасының үлесі өте зор болып жатыр, әйтеуір қазақ тілін сақтап қалуға, қорғауға, балаларымыздың үйренуіне деген сияқты. Дегенмен қазақ тілінің өз елімізде толық үстемдік алмауына жаңағы бірнеше факторды айтады. Ол жаңағы ақпарат құралдары, интернет контент және билікті кінәлайды. Билік қазақша сөйлемейді дейді. Пікір бар ғой? Yeah. Жоқ емес. Сіз
қалай ойлайсыз? Әрине, ол жерде бір ғана фактор емес қой. Әрине, билік дегенде мемлекеттік қызметтің әртүрлі салаларында жүрген азаматтардың ішінде қазақ тілін жеткілікті білмейтіндер бар. Оны жасыратын ешнәрсесі жоқ. Қоғамды бәрі көріп отыр. Сондықтан жаңа айтқандай мемлекеттік қызметке келетін адамға нақты талап болу керек деп айтып қалған сол. Ол халыққа қызмет көрсеткен кезде алдына қазақ тілді біреу келетін болса, ол қалай жауап береді? Мен сізге айтайын, сотта істейтін бір азамат бар, араласатын жақын досым. Сол айтады, соттың өзінде судьялар қазақтарға орыс тілін біледі, білмейді деп қаралмайды дейді. Орысша іс сөз бере береді дейді. Ал ұлты қазақ емес басқа судьяларға, оларға тек қана орыс тілінде құжаттар береді, істерді береді дейді мысалы. Айтылмаған, жазылмаған, бірақ сондай бір дискриминация көреміз дейді. Сондықтан судьяларға болсын, қандай да үлкен халықпен жұмыс істейтін тұлғалар болатын болса, олар мемлекеттік тілді білу міндетті болу туралы заңда талаптар болу керек деп ойлаймын мен өзім. Әрине, бірақ жаңағындай бір үлкен соның түбінде бір үлкен кедергіге де ұрынып қалмауымыз маңызды дейсіз ғой. Бәрібір мемлекет есебінде бізге статус сақтап отырмаз. Енді ол, судай сөйлемесе де қарапайым адамдармен түсінісе алатын деңгей, жаңа қастестің деңгейлері бар ғой. Сөйтіп-сөйтіп біртіндеп келу керек қой деп ойлаймын. Мысалы, V1 деңгейін сұрайды. Қастестке бір қызығын айтайын, адамдарға қажеттілік туған кезде үйренеді ғой. Шетелге оқуға тапсырғысы келген бірнеше менің таныстарым қастестен өту үшін дайындалып қазақ тілін оқып жүргендер бар мысалы. Иә. Yeah. Өйткені мемлекеттің ақшасымен шетелге барып оқиды ғой. Көргісі келеді, үйренгісі келеді, бірақ тілді білуге осынша жасқа келген кезде мәжбүрленген соң ғана барып оқып жатыр. Сондықтан да осындай бір кейде талаптардың болғаны дұрыс. Өз отбасыңызда қазақша? Әрине, иә. Балам мен, қызым мен міндетті түрде қазақ сөйлейміз, әйелім барлығымыз. Қыздарыма тіпті мен мысалы кітаптар оқытып, әр кітапты кішігірім үлкен болғанына байланысты міндетті түрде сый сияпат беріп отырамын қыздарыма. Қыдыртам, мынандай ойыншық әперемін, мынандай киім әперемін, жақсы көріне болатын болса, ол да бір мотивация еді ғой, қызықтыру мақсатында. Таза, еркін қазақ тілінде сөйлейді. Жаңа сіздің жоғарыдағы ойыңыз мен ойлантып тастады. Жаңа біз шынымен мектепте жаңағы ғалым дайындап жатқандай оқытамыз. Жаңағы барлық септіктер, барлық жаңағы жалғау жұрнақтың қай жерде қалай тыныс белгілерін. Енді онсыз да болмайтын шығар, сауатты жазылу үшін, сауатты болу үшін ұлттың. Дегенмен кейбір мәселелерді мүмкін жеңілдеткен де дұрыс шығар. Сәл тақырыпқа басқаша болуы мүмкін, мен әңгімеге айта берейін. Кеше бір ғылым саласында жүрген әріптестермен сөйлестім. Солар айтады, жаңа тілге қатысты болсын, тарих дейді мысалы қарапайым. Маман дайындаймыз дейді, ертең сабақ беретін дейді. Бірақ біз оны көбіне статистиканы, деректерді көп білетін бір ғылыми тұлға дайындаймыз дейді. Бірақ ол өзінің білгенін балаға жеткізе ала ма? Ол екінші мәселе дейді. Оған қарамаймыз дейді. Баланы қызықтырып үйретудің әдістері өте көп қой. Сол баланың психологиясымен жұмыс істеу деген сияқты, тіл де сәл сондай. Біз бәрін-бәрін үйренеміз, үйретеміз, қинаймыз, бірақ соны тілді жеткізудің тетіктері бар ғой, неше түрлі. Ғылымды да жеткізудің тетіктері әртүрлі мысалы. Сол тетіктердің әдістемесін жақсылап үйретсек, сол көбірек жақсы болады ғой деп ойлаймын. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда Астана қаласы тіл басқармасының басшысы Сәкен Есіргеп мырза болды. Біздіңше есі бүтін адамның үш жұқа жері бар. Тілі, діні, ұлты. Осы үшеуіне қатысты кез келген кемістік, қорлық, я болмаса менсінбеушілік есті адамның жүрегіне түседі. Осы бір үш құндылығымызды бүтіндеу ісі асқан дәлдікпен, сақтықпен, һәм сау ақылмен жүруі керек. Өзіңіз де атсалысыңыз. Амандық болсын.